Всем привет, ребята! Всем привет! Сегодня мы хотим поговорить на казахском для наших казахстанцев, для наших подписчиков, которые разговаривают на казахском языке. А также, если вам интересно, как звучит казахский язык, то смотрите. А если не интересно и не хотите даже слушать, то пролистывайте. Мы дальше покажем наши будни, как мы обустроились, и вообще просто отрывки нашей жизни, как всегда. Не дейміз, сәлеметсіз бе құрметті ағайындар, ата-аналар, сіздерді біз дұрыс қой, сіздерді біз бірінші қалай? Маусыммен наурыз мейраммен құттықтаймыз. Ол деген мен ойлаймын, ол балалардікі мейрам емес, ол бәрінікі мейрамы, себебі біз бәріміз балаларымыз. Дұрыс па? Мен ойлаймын дұрыс. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Иә, дұрыс. Типа, пока у нас есть родители, мы всегда дети. Неге біз қазақша сөйлеп жатырмыз? Себебі біздің комментарда өте көп жаман сөздер болып жатыр. Неге сіз қазақша сөйлемейсіңдер? Сол біз ойладық бір выпускта қазақша тілінде жазайық деп ойладық. Кстати говоря, айтпақшы, мен балабақшада тек қана қазақша сөйлеген. Бірінші классқа барғанда мен сыныпқа барғанда мен орысша, ұйғырша тілін білмеген, тек қана қазақша сөйлеген. Екінші, мен 10-шы класста оқығанда олимпиада қатысқан қазақша тілінен. Сол олимпиадада мен қаладан 2-ші орынны, 3-ші орынны алдым. Неге мен соны айтып жатырмын? Себебі мені қазақша ұйғырша тілінден жақсырақ. Мен де қазақша жақсы білемін. Ұйғыршадан да жақсы деп ойлаймын. Қазір енді кішкене ұмытып қалдым, себебі қазақша сөйлемейміз. Универде, мектепте қазақша жақсы сөйлейтін едім. Енді УБТ-дан 25 балл алған едім. Қазір енді кішкене акцент бар сияқты, бірақ қазақша сөйлейік, себебі бұл біздің мемлекеттік тіл. Барлық қазақстандықтар қазақ тілін білу керек деп ойлаймыз. Тағы да комментарияда олай жазбауға өтініш етеміз. Қазақша сөйлеңдер, неге қазақша жазбайсыңдар? Себебі Қазақстанда 130-дан астам ұлттар тұрады. Бәріміз тату-тас, да, правильно? Тыныштықта, бір-бірімізді сыйлап, құрметтеп. Бәріміз қазақша білеміз деп ойлаймыз. Орысша да сөйлеу керек, өз ана тілімізде де сөйлеу керек. Біз орысша сөйлейміз, себебі біздің подписчиктеріміз, оқырмандарымыз орысша түсінетін адамдар деп ойлаймыз. Себебі бізді тек қана қазақстандықтар қарамайды, басқа ұлттар, басқа мемлекеттер қарайды. Сондықтан олай жазбауды өтініш етеміз. Орысша енді ағылшынша сияқты ғой, тем более популярный. СНГ мемлекеттердің арасында, постсоветтік мемлекеттер арасында орысша тіл ағылшынша сияқты болып жүреді деп ойлаймыз. Сондықтан біз орысша сөйлейміз. Ұйғырша даже сөйлемейміз, бір ғана выпуск болды. Сондықтан ренжімеңдер. Бәріміз бір-бірімізді сыйлап, құрметтеп жүре берейік. Дұрыс. Бәріңізді жақсы көреміз. Мейрамыңызбен сау болыңыздар. В общем, первая ночь в нашем новом доме. Прошла она очень хорошо. И сейчас у нас маленькая проблемка. Я вам покажу, какая.
Это вот у нас такая кухня здесь. И я не могу включить воду, потому что... видите, вот этот краник, с него там пошла трещина и идет вода. Что я сейчас сделаю? Вообще первый раз это делаю, никогда в жизни этого не делал. Я отрежу отсюда. Отсюда отрежу. И поставлю туда пластиковый краник. Надеюсь, у меня получится все. Краник выглядит вот так. Купил я его за 500 тенге. А у дяди взял вот такой утюжок, чтобы расплавить, получается, ту трубу, и чтобы она зашла вот сюда. Вот той ножовкой по металлу отрезал. Видите, вот это место. И сейчас между ними поставлю вот этот кранчик. Только я первый раз это делаю, сейчас в ютубе посмотрю, как появятся вообще эти трубы. Выглядит это вот так. Думаю, что получилось сейчас. А сейчас мы идем во двор, включаем воду и проверяем, получилось у меня или нет. В общем, ребятки, у меня получилось, йоу. Йоу, а я сделала здесь уборку. Все к чертям вынесла и строю игровую манеж. Осталось достроить вот эти стенки. Няню? Вот, огромная благодарность совершенно няне, ее зовут Наиля Хафизова. В общем, пока мы не нашли няню, она выручает, помогает нам. Так что, ребятки, уважайте ее, как мы уважаем ее. Это ложечку кушать. Вкусная ложечка, да? Да. Все. В общем, вот, решили сделать душ, потому что в Чунже летом очень жарко. Уличный душ, что от бочки, чтобы нагревалось. Так, жена хотела с удобствами дом, туалет, душ, чтобы дома были, но на пока туалет на улице и душ будет на улице. Туалет я на пока обшил вот такой фанерой, сделал крышу, но в дальнейшем, конечно, я сделаю нормальную облицовку деревянную и вам покажу. Вот у нас такой. Называется как? Гёза, да? Немо? Гречка, салат. Кушаем на корточках. Молодец. Вот выкопали яму, сделали каркас, поставили бочку. Завтра будет продолжение. Делаем лагман. Блин, все слышат. Комплимент. Я снова в своем репертуаре. Вот, женушка убирается уже какой день подряд. Зато смотри здесь как стало. Так, я вот эти хочу убрать. Ой, Женушка сделала пиццу. 3 пиццы будет. Это только первая. Первая партия. Лала, что делаешь? Элла, тоже пиццу хочешь? В общем, в честь праздника намылились мы в парк. Решил я прогуляться со своими девочками. Да, Лёлёка? А Илюша, что, заснула? Мама сразу смеется. И вот, приехали в парк.
Мне тоже снимите, пожалуйста. Ну, в общем, вот так вот прошел наш день. Проходят наши дни в Чунже. Мы потихоньку обустраиваемся. Впереди ждите рум-тур. Это будет после того, как мы повесим шторы. Да, у нас только штор не хватает. И одна комната немного как склад получился. И это нужно, чтобы все вещи нашли свои места. А потом сделаем рум-тур нашего нового домика. Также благодарим всех тех, кто нас поддерживает, пишет в комментариях, то, что обращайтесь за любой помощью. Нам очень приятно. Теплые слова такие, поддержки. Мы не ожидали такого. Сейчас комментариев стало больше. И, кстати, подписчиков у нас уже больше. 2000 с чем-то уже. Вроде недавно праздновали 1000 подписчиков. Вот, всем спасибо большое. Спасибо чунжинским, которые нас узнают, здороваются, спрашивают, чем помочь, как у вас дела. И соседи все такие классные. Вот, всем спасибо, кто нас смотрит, читает и поддерживает. Оставайтесь с нами, рекомендуйте нас друзьям. Будет впереди еще много чего интересного. Пишите также в комментариях, что бы вы хотели видеть касательно всего Уйгурского района. Какое село вы хотите увидеть? Допустим, мы были в Большом Аксу, мы можем подробнее снять какое-то там место, которое вы бы хотели узнать. Мы можем проехаться и в другие села. Там есть и Малая Аксу, и Долата, Актам. Ачунока. Ну, в общем, много интересных мест. Пишите в комментариях, мы будем потихоньку ездить, снимать. Ну, в общем, такие вот дела. Всем удачи! Пока.